Алқаламыздағы нөмірі 41-ші мектепте үй жануарларын қорғауға арналған акция өтті. Онда оқушылар мен ұстаздар қаңғыбас ит пен мысықтарға азық дәрі-дәрмек алу мақсатында макулатура жинады. Акцияға оқушылар мен қатар ата-аналар да белсенді қатысты. Адам баласы үй жануарлары ит пен мысықты қорғаудың орнына қорлап жатады. Әлеуметтік желіде бұл сөздерді дәлелдейтін бейнелер көп. Жастардың өзінен кіші бауырларына қамқорлық танытуы қазіргі таңда аса маңызды. Осы ретте қаламыздағы нөмірі 41-ші мектепте арнайы шара ұйымдастырылды. Әр оқушы макулатура мен жануарға арналған тағамдарды әкелуде. Сонымен қатар жоғары сыныптар кеңесімен ұйымдастырылған фотокөрме және сәтсіздік спектаклі өткізіледі. Сондықтан жиналған макулатураны мектепке әкелеміз. Біз оны сатып таққан оны сатып тапқан ақшаға азық аламыз. Шара оқушыларды мейірімділікке, жанашырлыққа баулайды. Акция аясында жиналған қаражатқа қаңғыбас ит пен мысыққа азық алынады. У ребенка единственный, кто слабее его, это вот котенок или щенок. Күшік, мысық, иттер баладан әлсіз. Өзінен әлсіз болғандықтан балалар оған қамқор көрсетуі керек. Сол арқылы коммуникациялық байланыс құрылады. Бүгін ол күшікті қорғаса, ертең өзінен төмен сыныпта оқитын сыныптасын қорғайды. Солай үзілмейтін процесс жалғаса береді. Сол арқылы бала тәрбиеленеді. Сондай-ақ оқушылар менің жануарым көрмесі мен театрландырылған қойылым ұсынды. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.